12 сәуір күні ғылым қызметкерлердің күні. Дәл осы күні профессорлар, академиктер, зерттеушілер, оқытушылар, аспиранттар, докторлар мен ғылым кандидаттары құттықтаулар қабылдайды. Қатарында Махамет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан университетінің ғалымдары да бар. Білім ордасында ғылыми қызметкер күніне арналған университет ғалымдарының университет ғылымының жетістіктері мен келешегі атты салтанатты шара өтті. Салтанатты жиын университеттің ғылыми жетістіктеріне қойылған көрмеден басталды. Көрмеде жоғарғы оқу орны мақтан тұтатын жобалары мен университет ғалымдардың маңызды еңбектері ұсынылды. Жиын басты залда жалғасын тапты. Шараға өңір басшысы Нариман Төреғалиев қатысып, бірқатар ғалымдарды жеке құттықтады. Абай атамыз адам баласы, адам баласынан ақыл, ғылым, ар, мінез деген нәрселермен озады дейді. Осы қасиеттер жас буын бойына сіңіріп келе жатқан білім ордасының 16 ғылым докторы, 131 ғылым кандидаты, 13 PhD докторы, 161 ғылым магистр жыл сайын 7000-ға жуық жасқа ғылымға жолдама беріп келеді. Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан университеті ғылыми зерттеу қызмет шеңберінде іргелі қолданбалы инновациялық ізденушілік зерттеулер және тәжірибелік конструкторлық жұмыстар жүргізіп ғылымның дамуына сүбелі үлес қосып келеді. Университеттің профессорлық оқытушылық құрамы ғылыми зерттеу қызметінің қорытындысы бойынша өткен жылы 448 ғылыми мақала, оның ішінде 108 ағылшын тілінде 23 халықаралық рейтинг басылымдарда жарияланған екен. Осы күні бірқатар ғалымдар мерекелік марапаттарға ие болды. Атап айтқанда облыс қала әкімдерінің алғыс хаттары, Қазақстан Республикасының ғылым және жоғары білім министрлігінің еңбек ардагері медалі табысталды. Барлық ғалымдар жастарды оқыту мен тәрбиелеуге, кадрларды дайындауға, аймақтағы әлеуметтік мәдени саланың дамуына елеулі үлес қосқан жандар. Жалпы соңғы 5 жылдықта ғалымдарымыз бен түлектеріміз биік шыңдардан жиі көрінді. Жас ғалымдарға да қолдау артып келеді. Сандарды сөйлетсек, 2018 жылдан бастап 50-ден астам жас оқытушылар отандық университеттің докторантурасына және Ресейдің жоғарғы оқу орындарының аспирантурасына университет есебінен білім алуға жолдама алған. Қатарында Халилова Рысты бар. Қазіргі таңда жас ғалым ірі жобаның басы қасында жүр. На данный момент также работаю над написанием и завершением диссертационной работы на тему бальнеологической оценки соленых озер Западной Казахстанской области. И я считаю, что эта тема очень актуальна, так как она ранее была не изучена. Поэтому над этим ведется работа, пишутся научные статьи, публикации, участие в конференциях. И в ближайшем будущем планируется защита кандидатской диссертации. Также это благодаря тому, что в свое время, с периода с 18 по 21 годы, я обучилась в аспирантуре, также географического факультета Московского государственного университета имени Ломоносова. Это все благодаря нашему университету Западно-Казахстанскому имени Утемисова, так как в свое время нас отправляли как молодых потенциальных ученых на обучение, продолжение обучения в аспирантуру. Айта кетсек, шежірелі тарих бар білім ордасы 78 бакалавриат, 44 магистратура бойынша жоғары білімді мамандарды даярлайды. Осы кезге дейін университет қабырғасында 100 мыңнан аса маман шықты. Бүгінгі таңда университетте 6 мыңнан аса студент сапалы білім алуда. Мерекелік салтанатта жиналыс университеттің шығармашылық ұжымдарының мерекелік концертімен аяқталады. Сахнада күй күмбірлеп, ән шалқыды.